Ақтөбеде 3 жасар баладан коронавирус инфекциясы анықталды. Өңірде соңғы тәулікте 3 адам ковидке шалдыққан. Өңірдегі білім беру саласында олқылықтар орын алып отыр. Облысқа арнай келген республикалық мониторингтік топ өкілдері қателік жіберген салаларды тізбектеп берді. Шетелге шығатын ретте өз өндейтін бір шекер нарығына осында қолдау ала алады. Облыста 50-ге тарта кәсіпорын мемлекеттік қолдауға ие, олардың тауарлары Еуропа асып, әлемнің бір қатар елдеріне экспортталуда. Армысыздар, эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Соңғы тәулікте Ақтөбеде 3 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды, оның біреуі 3 жасар бала. Облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мәліметінше 46 жастағы әйел жөтеліп, дене қызуы көтеріліп, дәрігер көмегіне жүгінген. Кейін одан ПТР сынама алынып, вирустық инфекция жұқтырғаны анықталды. Бұған дейін оның Ресейге барғаны белгілі болды. Ал Шалқар ауданының 28 жастағы тұрғыны өз еркімен сынама тапсырып, одан кви анықталды. Сонымен бірге 3 жастағы Ақтөбелікте COVID-19 дертінің симптомсыз түріне шалдықты, деді департаментте. Облыста барлығы 3273 адам COVID-ке шалдыққан. Олардың 3218-і, яғни 98,4% жазылып шықты. Қазіргі таңда үй карантинінде 71 адам жатыр. Облысымызға іссапармен келген Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің әріптестік департаментінің директоры Расул Медетов бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен кездесті. Баспасөз үйінде өткен басқосуда заңнамаға енгізілген толықтырулар және өңірдегі сыбайлас жемқорлыққа байланысты мәселелер айтылды. Жалпы қоғам өкілдерімен бірге келген дәрі-дәрмектердің бар жоғын анықтауды жоспарлап отырмыз, өйткені білесіздер, енді жоспар бойынша пандемия COVID-19-дың екінші толқыны келуі мүмкін деген жалпы жорамал жоспар бар. Сондықтан да бірінші толқын келгендегідей кішкене дәрі-дәрмектің жетіспей қалуы, халқымыздың қиналып қалуына жол бермеу мақсатында жалпы президент әкімшілігінің тапсырмасы негізінде осындай қоймаларды мониторинг жасауды жоспарлап жатырмыз. Кездесуде сондай-ақ елдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес нәтижелері туралы айтылды. Іссапар аясында бірқатар мекемелердің індетке қарсы дайындық барысы да тексеріледі. Журналистерді ашық пікірге шақырған Расул Медетов сыбайлас жемқорлыққа қарсы әр азамат бірігіп күресу керектігін атап өтті. Өңірдің мемлекеттік қызмет көрсететін бірқатар нысандарынан кемшіліктер анықталды. Бұл туралы бүгін Антикор ғимаратында өткен баспасөз мәслихатында республикалық арнайы мониторингтік топ төрағасы орынбасары Рафаэль Гасанов мәлімдеді. Өңірімізде жұмыс сапарымен жүрген мәртебелі мейман шаһардағы әлеуметтік нысандарды аралап көріп, Алға, Қарғалы, Мәртік аудандарына барды. Соңғы ауданда халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысымен танысты. Жұмыс сапарымен келген мониторинг топ құрамында тәуелсіз сарапшылармен қатар республикалық арнайы мониторинг топ өкілдері кірген. Бақылау тобы аялдаған екі күнде қала мен үш ауданның бірнеше мекемелері жұмысы қадағаланды. Топ өкілдері негізінен білім беру ошақтарында болып құжаттарымен танысқан, тіпті кейбір мектептердің сайттарындағы жарияланған материалдар тексерілген. Мәртөк ауданындағы нөмірі 4-ші орта мектебін аралау кезінде медициналық бөлменің дұрыс жасақталмағаны анықталған. Тізімдегі дәрі-дәрмектердің көбі жоқ, медициналық құрылғыларда орында болмай шыққан. Жұмысқа салғырт қараған үшін бөлме меңгерушісі мен мектеп директорына сөгіс жарияланған. Өңірде екі күн аялдадым. Кеше екі ауданда бірқатар нысандарды аралап көрдім. Білім саласындағы жұмыстарға көңілім толмады. Менмен бірге жүріп түртіп алдыңыздар. Енді тастай салмай қадағылаңыздар. Өзімде хабарласып қорытындысын сұрайтын болам. Лицензиясы жоқ мектептер жұмысы ұнамады. Қазір лицензияға қол жеткізу оңай жұмыс қой. Еш қиындығы жоқ.
2 күндік іссапар барысында Мәртөк ауданындағы халыққа қызмет көрсетті орталығының жұмысы бақыланды. Аталған мекеме күніне 618 мемлекеттік қызмет түрі бойынша мұнға жоқ тұрғынға қызмет көрсетеді. Сондай-ақ тексеру тобы нөмірі 1-ші жалпы білім беретін мектептің жағдайымен танысқан. Білім ордасында былтырдан бері бейне бақылау камерасы жұмыс жасамай тұрғаны анықталған. Мектеп басшылығы 2 рет тиісті органдарға өтініш түсіргенмен ешкім құлақ аспағандығын айтқан. Енді құзырлы орган атына республикалық мониторингтік топ атынан өтініш жіберілетін болды. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Облыста 50 шақты кәсіпорынның тауарлары шетелдерге экспортталады. Тамақ өнеркәсібі, құрылыс материалдары, тұрмыстық құралдарға деген сұраныс жоғары. Елімізден Болгария, Чехия, Ресей, Шығыс Еуропаға экспортталатын тауарлардың басым бөлігі Ақтөбеде өндірілген өнімдер. Отандық тауар өндірушілердің қатарында жаңа Әлжан, Ақтөбе Ренген сынды кәсіпорындар бар. Кәсіпорындар тауар тасымалы, сақтандыру және кепілдік беру бойынша мемлекет тарапынан қолдау тауып отыр. Карантиндік шектеулерге қарамастан биыл облыста экспорт көлемі артқан. Қазіргі таңда мемлекеттік қолдау Ақтөбе облысының бірнеше өнімдер кәсіпкерлерге берілген. Қазір бұл Вибромастер Қазақстан деген Ақтөбенский завод нефтяного оборудования мұнай оборудование реттеу заводы сертификация ретінде қолдау берілген. Светоком дейтін компания бар, соларға қолдау берген. Новоальжанский мелькомбинат, Ақтеп. Бүкіл кәсіпкерлер шетелге шығатын ретте өз өндейтін бір шекер нарығында. Осында қолдау ала алады. Қазақстан Республикасының президенті мәжіліс және мәслихат депутаттарының сайлауы туралы үндеу жариялады. Онда алдағы сайлау конституциялық мерзімге сәйкес 2021 жылдың 10 қаңтарында өтетіні айтылған. Қасым Жомарт Тоқаев барлық саяси партиялардың бұл сайлау науқанына қатысуға дайындалуына, сайлау алдындағы платформасын әзірлеуіне, партиялық инфрақұрылымдарды жетілдіруіне уақытты жеткілікті болғанын атап өтті. Сондай-ақ мемлекетіміздің барлық азаматтарын белсенді азаматтық ұстанымын танытуға, парламент мәжілісінің және мәслихаттардың алдағы сайлауына ұйымшылдықпен қатысуға шақырды. Ел және шетел жаңалықтары алдағы топтамада. Өткен тәулікте Қазақстанда коронавирус жұқтырғандардың саны артты. 143 адамда коронавирус індеті ПТР тесті арқылы расталып, ауырғаны белгілі болды деп хабарлайды ведомствоаралық комиссия. Коронавирус жұқтырғандардың ең көбі Нұр-Сұлтан қаласында анықталды. 29 адам. Одан кейін Шығыс Қазақстан облысында 19, Қарағанды облысында 16, Алматы облысында 14, Алматы қаласында 13, Атырау облысында 11 адам ковидке шалдыққан. Қалған өңірлерде індет жұқтырғандар саны 10-нан аспайды. Бүгінгі дейін республика бойынша індет жұқтырған адамдар саны 109766-ға жетті. Оның 105000-нан астамы жазылған, 1792-сі қайтыс болған. Қазіргі уақытта 2662 адам ем қабылдауды жалғастыруда. Оның 181-і бала, 91 адамның халі нашар. 13 науқас өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Кеше елде коронавирустық инфекция белгілері бар пневмонияның 220 жағдайы тіркелді. Бір адам көз жұмған. Коронавирус 2020.кз сайтының мәліметінше бір тәулікте 79 адам емделіп шықты. Қазақстанда 1 тамыздан бері коронавирустық пневмонияға шалдыққан 36200 науқас тіркелді. 388 адам осы індеттен қайтыс болған. Осы уақыт аралығында 28318 адам жазылып шыққан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы COVID-19 жұқтырғандар саны бойынша антирекорд тіркеді. Әлем бойынша коронавирус жұқтырғандар саны соңғы аптада 2,4 миллион адамға артты. Бұл пандемия басталғалы ең жоғары көрсеткіш деп хабарлайды Қазақпарат. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының деректеріне сілтеме жасап, ең ауыр эпидемиологиялық ахуал солтүстік және оңтүстік Америкада байқалады. Мұнда 12-18 қазан аралығында 798 мың адам коронавирусқа шалдыққан, ал инфекция жұқтырғандардың жалпы
саны 18 миллионнан астам. Бір аптада 16 мыңнан астам адамның қайтыс болғандығы тіркелген. 18-ші қазандағы жағдай бойынша індеттен көз жұмғандардың жалпы саны 608 мыңнан астам. Еуропада өткен аптамен салыстырғанда ауруға шалдығудың 25% өсімі тіркелді. Вирус жұқтырғандар саны 927 мыңнан асып, жалпы 8 миллионнан астам адамға жетті. Бір апта ішінде 8 мыңнан астам адам қайтыс болды. Ал өлім жағдайларының жалпы саны 256 мыңнан асты. АКШ Ресей жіберген 45 Авента М жасанды тыныс алдыру аппаратын жойды деп хабарлайды РИА Новости агенттігі. Басфид басылымының мәліметінше оған бірнеше себеп бар. Осындай себептердің бірі америкалық және ресейлік электр желілеріндегі кернеу айырмашылығымен өндіруші компанияға салынған санкция. Сонымен қатар медициналық құралдың жойылуына ресейдегі ауруханаларда жасанды тыныс алдыру аппаратынан шыққан өртте себеп болуы мүмкін. АКШ билігі ресейлік аппараттар ешқашан пайдаланылмағанын және олардың үнемі резервте тұрғанын атап өтті. Аппараттарды өндірген радиоэлектрондық технологиялар концернінің баспасөз қызметі бақта жарияланған бұл ақпаратқа сенбейтінін мәлімдеді. Алайда федерал төтенше жағдайларды басқару агенттігі бұл фактіні растады. Қырғызстанның Жогорку кенешінде 20 желтоқсанда қайта сайлау өтеді деп хабарлайды 24 КГ. Орталық сайлау комитетінің мүшесі Гүлнар Шурабаева комитет кей заңнамалық актіге өзгерістер дайындағанын атап өтті. Олар комитетте мақұлданды, бұл жұмыстар қатар жүргізіледі. Біздің шешіміміз бұл бағдарламаларды қабылдауға кедергі емес, деді ол. Еске салайық, 6 қазанда орталық сайлау комитеті Бішкекте жаппай наразылық акциясы мен тәртіпсіздіктер басталғаннан кейін сайлау қорытындыларын жарамсыз деп тануға мәжбүр болған еді. Елдегі халық наразылығының нәтижесінде билік өзгеріп, президент Сооронбай Жээнбеков отставкаға кетуге мәжбүр болды. Бүгін мәжіліс отырысы 1 минут үнсіздікпен басталды. Депутаттар әріптесі Глеб Шегельскийді еске алды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин экология және табиғатты пайдалану комитетін басқарған Глеб Шегельскийдің мезгілсіз қазасына байланысты палата өкілдері мен отырысқа қатысқан үкімет мүшелерінің атынан тағы да көңіл айтып, қайғыға ортақтасатынын жеткізді. Мәжіліс депутаты Глеб Шегельский 17 қазанда 51 жасында кенеттен қайтыс болды. Қарағанды облысының центральный ауылы карантинге жабылды. Облыс әкімдігі санитарлық шараның қатаңдатылуын ауылға коронавирус инфекциясын жұқтырған адамның келуімен байланыстырды деп хабарлайды Спутник Қазақстан. Омбыдан келген қонақ коронавирустың бар жоғын анықтайтын тест тапсырды. Нәтижесінде инфекцияның бар екені анықталды. Ол кісімен байланыста болғандар да ауырып қалған. Бұқар Жырау ауданының бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес карантинге алынған аймақтың шыға берісіне блок бекеттер қойылды. Енді бұл аймаққа кіріп шығуға тыйым салынды, делінген облыс әкімдігі таратқан ақпаратта. Айта кетейік, бұған дейін Нұр-Сұлтан, Алматы қалаларында, Батыс Қазақстан, Павлодар, Маңғыстау, Атырау, Солтүстік Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Алматы және Жамбыл облыстарында карантиндік шектеулер енгізілген болатын. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов қоғамды дүрсілкіндірген қайғылы оқиға болған Мақанша ауылының тұрғындарымен кездестіреп хабарлайды Спутник Қазақстан. Бірнеше күн бұрын мал ұрлады деген айыппен тұтқындалған ер адамның қайтыс болуына полиция қызметкерлері кінәлі деп күдіктелуде. Аймақ басшысы қайтыс болған азамат Оразалының анасы мен туыстарына көңіл айтты. Әкімнің айтуынша, қазір облыста полиция департаментінің бастығы мен облыс прокуроры бастаған арнайы топ жұмыс істеп жатыр. Бұл істің сотқа дейінгі тергеуі заң аясында мейлінше ашық және жариялы түрде жүргізілетіндігіне сендіремін. Жақын күндері ауданға тағы да келемін. Қылмыскерлер заңда белгіленген жазасын алады. Бұл менімен кездесуге келген Қаратума және Мақанша ауылындағы ақсақалдар мен тұрғындардың басты өтініші, деп жазды Ахметов әлеуметтік желідегі ресми парақшасында. Шағын жарнамалық үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Облыста бір түнде автобус жүргізушілерімен жасалған 7 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Әлем халықтарының басым бөлігі медициналық бетперделерді тағу тәртібін дұрыс сақтамайды. Мамандар әлеуметтік сауалнама нәтижелерін жариялады. Бізбен бірге әдемі әрі сенімді салыңыз.
Храмтау кірпіш зауыты, Коста, Дара және қалыңдаған әр түрлі маркадағы тегіз және сүреті бар керамикалық қаптама кірпіш өндіруді және сатуды жүзеге асырады. ГОСТ бойынша мінсіз сапа 530-2012 148 жыл кепілдік, жеткізу және жүкті түсіру. Әр қашан қоймада қолда бар. Кірпіш керек пе? Ең жақсысы қасыңызда. Храмтау кірпіш зауыты. Телефон 8-701-933-4033. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйрерлі тәтілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолақ. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз. Үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз. Уәлиханов көшесі 35. Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220-250-222-300. 220-250-222-300. Вы хотите просто дать рекламу? Без сложных прайсов, лишних цифр и сносок? В конец запутались в вариантах? С нами вы разберетесь в три счета. Всего три пакета размещения. Экономный, оптимальный, премиальный. В рекламной службе медиагруппы Рика. Освободите голову для бизнеса. Простое предложение, верное решение. Звоните 220-250-222-300. Некрасов көшесіндегі жөндеу жұмыстары таяу күндері аяқталады. Соңғы аптада асфальттың беткі қабаты төселіп, жиектастар орнатылып жатқандықтан көшенің кей бөлігі жабылып, көлік қозғалысы шектелді. Сондықтан көліктер Асау Барақ көшесімен жүріп жүр. Бұл жағдай қоғамдық көлік кестесіне де әсерін тигізді. Көлік кептелісінің жиілеуіне де дәл осы көшеде жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстары себеп. Аталмыш көшеде жөндеу жүргізіп жатқан КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары жөндеу толық мен айдың аяғына дейін аяқталады деп сендірді. Атап өтейік, ағымдағы жылы облыс орталығында 100-ден астам көшеге орташа және күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Ол үшін қазынадан 14 миллиард теңге бөлінген. Облыста бір түнде автобус жүргізушілері мен жасалған 7 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Өңірде автобус республикалық жедел алдын алу іс-шарасы басталды. Рейдтік шаралар барысында бүгін таңғы сағат 5-те патрульдік полиция ротасының жасақтарымен Қарабұтақ-Қостанай тас жолының 2 шақырымында жолаушыларды рұқсат құжаттарынсыз тасымалдаған Mercedes-Benz маркалы автобус тоқтатылды. Кінәлі тұлғаға қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, іс материалдары Әйтеке би аудандық сотына жолданды. Бұдан басқа өткен түні автобус жүргізушілері жол берген тағы 6 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Mercedes-Benz автобусы тоқтатылып, тексеру барысында аталған автобус жүргізушісі жолаушылар тасымалдауға рұқсат құжатсыз тасымалдаған анықталған. Осыған байланысты кінәлі адамға қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 463 бабына сәйкес әкімшілік хаттама жасақталып, әкімшілік іс материалдары процессуалдық шешім қабылдау үшін Әйтеке би аудандық сотына жолданды. Әлем халықтарының басым бөлігі медициналық бетперделерді тағу тәртібін дұрыс сақтамайды. Әлеуметтік сауалнамалар нәтижесі бойынша респонденттердің 85% көп реттік маскаларды пайдаланады, алайда дұрыс күтіп ұстамайды деп хабарлайды Daily Mail. Ал ақтөбеліктер маска тағу тәртібін дұрыс сақтай ма? Тілші репортажы. Көбіреттік медициналық маска тағудың тиімділігі сол, оны әр кейіп келген сайын дұрыс жуып үтіктеу керек. Ал бір реттік маскаларды мүмкіндігінше жиі ауыстырған жөндеді эпидемиолог мамандар. Британиялық мамандар тұрғындар арасында сауалнама жүргізіп, олардың 56% бір реттік маскаларды екінші қайтара қолданатынын анықтады. Ал сауалға жауап бергендердің 34% тіпті 3 рет пайдаланатынын айтты. Британдықтар сондай-ақ көбіреттік медициналық бетперделерді де дұрыс пайдаланбайды. Респондент
студенттердің 85% маскаларын дұрыс жумайтындарын, 15% мүлдем жумайтындарын айтқан. Мамандардың пікірінше шүберек маскалар бір таққаннан ақ лас болып саналады. Сондықтан үзіліс арасында міндетті түрде жоғары температурадағы сумен жуып, үтіктеу шарт. Бізде ақтөбеліктер арасында шағын сауалнама жүргіздік. Көпшілігі маска тағу ережесімен таныспыз, тазалық пен қауіпсіздік бірінші кезекте дейді. Жиі ауыстыру керек, иә. Ол да дұрыс. Иә, ауыстырамын. Күніне үш рет енді точно ауыстыруға бола, ауыстыратын кез. А былай күніне көп шықпаласын, менде бір екі рет ауыстырып тұрамын. У меня вообще маска многоразовая. Мен негізінен көп реттік қайда пайдалануға болатын маскаларды тұтынамын. Бірақ бүгін бір реттік масканы кидім. Әрине, әр киген сайын жуамын, үтіктеймін. Десе де үнемі маскамен тыныс алу қиынға соғады. Менің ойымша, керісінше, маскамен жүргенде біз микробтарды көбірек жұтамыз. 2 сағат сайын, 3 сағат сайын жуамын. Жиі ауыстырасың маска? Ауыстырамын, иә. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирустан қорғану үшін алдымен қолды үнемі жуып, антисептикпен өңдеуге және медициналық бетперде тағуға кеңес береді. Масканы киер алдында қолды антисептикпен өңдеп шығу немесе сабынмен жуу керек. Маска мұрын мен ауызды жауып тұруы қажет. Саңлау болмауы шарт. Қолғап кесеңізде бетпердені ұстауға болмайды. Бетперде дымқылданғаннан кейін оны міндетті түрде ауыстыру керек. Бір реттік масканы екінші рет киюге болмайды. Таңшолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, тәулік. Күз дәнді дақылдарға бай, жылдың тамаша мезгілі. Әйтсе де биыл мың құбылған баға мен карантин шектеулері сатушыға да тұтынушыға да оңай тиген жоқ. Қазір көкөніс пен жеміс-жидек бағасы біраз тұрақтаған. Тұрғындар көкөністердің құны қол жетімді екенін жасырмады. Ал саудагерлер түскен табысы тек күнделікті шай пұлынан арылмайтынын айтты. Күйбең тірлікпен көпшілік күнде баратын жерлердің бірі коммуналдық базар. Қысы жазы адам қарасы азаймайды. Мұндағы товарлар қаладағы ірілі ұсақты көп дүкендерден әлде қайда арзан. Бүгін базарда сатып алушыдан сатушылар көп. Қазір жомарт күздің сыйы көкөніс пен жеміс-жидектің піскен кезі. Бағалары су тегін болмаса да қол жетімді. Картопқа да Оралдың картобын сатып жатқанымыз. Оралдың картобын аяқтан 105-тен 110-нан аламыз. Көбіне 110-нан алып келіп жатырмыз соңғы міне. 110-нан алып келіп 120-дан сатамыз, 10 теңге қоямыз. Жуа екі бастан 70-ден аламыз, 80-ден сатамыз, 10 теңге. Капустан 70-ден аламыз, 80-ге сатамыз. 10 теңге қоятынымыз. Сосын местный маркоптар келеді 70-ден, оны 80-ден сатамыз. Жеке кәсіпкер Сәния Сәнімбаева 10 жылдан бері жеміс-жидек көкөніс сатумен айналысады. Карантин кезінде 2 ай үйде отырып, үкімет берген 42.500 теңге жәрдемақы алған. Саудагердің айтуынша, көкөністің көбі жергілікті өнімдер, ал жеміс-жидектер сырттан әкелінеді. Сондықтан сақтау қиын. Ал бұл кәсіптен келетін шығын көп пе? Оған базбірақ жоқ. Әкелеміз, өзіміздің мойнымызда қалады мұндайлар. Иә, өйтіп шығын тап біздер баға қоймаймыз бұл жерге. Аха, сол әйтеуір. Шүкір, нанымыз табамыз, басқа бізде артық пайда жоқ бұл жерде. Көктемде келсе 200 теңгеден төмен түспеген картоп қазір қала базарлары мен ірі супермаркеттерде 100-140 теңге аралығында сатылып жатыр. Жергілікті өнімдерден қияр мен қызанақ бағасы 300 теңгеден жоғары. Жеміс-жидектердің басым бөлігі сырттан әкелінетін болғандықтан бағалары әр жерде әртүрлі. Әлия Мырзағалиқызы, Алексей Уразов, тәулік.